біздің студияда ерекше бір таныстық орын алған өткенде ғана және қатысушылардың жартысы сенді. Неге болмасқа ондай таныстыққа деп. Жартысы сенген жоқ. Бұл түбегейлі коммерциялық жоба деп қазір де айтып отыр. Ақбота келе ғой ортаға. Кел, жайғас, бота, отыр, қалың қалай. Жақсы, барлығы, рахмет. Кеше кездесу ерекше өткен сияқты, Инстаграм желісінен байқадым бір кәдімгі. Қалай дедің, бір-бірімізді уламайтын дедің бі, қалай қорламайтын әңгіме айтайық дедің бі, сондай бірдеме жазған дедің. Иә, бір-бірімізді, орысша жазылып тұр енді, бір-бірімізді жаңағы ренжітпейтін, керісінше қанағаттандыратын әңгіме болса деген сияқты. Сөйтіп, әңгіме қанағаттандырды ма? Иә. Қалай жалпы, Арсен кеше келіп сені бір таң қалдырған еді. Содан кейін кездесу қайда өрбіді? Кездесу бізде эфирден шыққаннан кейін жұмыстармен кетіп қалыпты. Сосын жұмысына бардым. Сағат 8-ден 10-ға дейін жаңа бэндте өлең айтам деді ғой, сол жерге бардым. Мені қарсы алды. Қандай әдемі, сен үшін ән айтып тұрғандай болды ма? Иә, иә. 2 сағат бойы тыңдап отырдым дауысын. Алдында айтқандай дауысы өте қатты маған ұнайды. Одан кейін сол жерде жа жұмыс онда бітті. Арғарта отырдық әңгімелесіп. Әңгімелескеніміз соншалықты арғарта жұмыстары бар екенін біліп отқанбыз ғой, ұмытып кеттік. Сонымен жұмыстар қайдасың деп звондап, жүрмеймін бірге барасың ба деп. Солай болды. А, демек, бір жағынан кездесу де болды, екінші жағынан жұмыс мәселесін де шештіңдер. Иә, бірге жүрдік, иә. Арсенді әдейі қазір әзірше шақырмай отырмын, қатысушыларға айтар ескертулерің болса, айтып алсын деп. Иә. Өйткені кәдімгідей келіп уайымдадың, иә, неге Арсенге тисе береді бұлар деп. Қонақ қой, ұят болады деген сияқты. Бірінші рет деп жазды бізге. Иә, бүгін таң атпастан группаға да жазып жібердім ғой. Қатысушылар көп, жаңағы агрессияға беріліп көп, негатив айтпаңыздаршы деген сияқты. Сендердің группаларыңды жазды ғой, иә? Дәл сол хабарламаны оқыдыңдар ғой. Мен оқыдым. Бір жағынан қуанышты болдым. Неге қыз бала солай жазады? Өйткені қазірден тілдесіп отырмын ғой, ботамен маған айтады. Мен кәдімгідей, менің ішімнен қобалжып, кәдімгідей күтіп, мен кәдімгі қыз екенімді қайта сезініп, солай бақта басым айналып жүр деген қыз. Қыз ұнатқанын мойындап қойды дейсің ба? Сәлік қалды дейсің ғой. Бірақ бұл да бір сыбайластықтың белгісі ғой, ә? Менің үміткеріме тиіспеңдер, пікірлерің болса да айтпаңдар деген. Оған көнбегендер бар ма араларыңда? Нұрлан. Нұрланның сұрағы ерекше болатын сияқты. Кездесу қалай өтті? Әсерлері қандай? Жалғаса ма, жоқ па? Және қандай тосын сыйлары бар? Жарнамадан кейін алыстамаңыз. Ерланның екі мәселесі бар, неге менімен биледі? Біріншісі, үміткер келмей жатыр, ау, не болды? Талаптарымды алып тастасам бола ма дейді. Сөйтіп алып тастауға дайын, үштабыл.бір болайық нүкте кезет. Екінші мәселесі, жарнама тым қысқа, сыртқа шығып келсем бола ма дейді. Бара ғой. Сөйтіп жібердік Ерланды. Ең бастысы, Арсенге тиісетін бір қатысушыдан құтылдық бота, сен үшін. Біреу қалды бірақ студияда. Қысылып тұрған жоқсың ба, шығып келесің ба? Шыдайсың ба? Онда менің ойымша шыдамның да шегі болады. Нұрланды ыңғайсыз жағдайға қалдырмай тұрып, менің ойымша Арсенді шақырайық ортаға. Келіңіз! Қош келдіңіз, Арсен. Қош көрдік. Қалыңыз қалай, көңілгеніңіз жақсы ма? Көңілге керемет. Кеше кәдімгідей елді шулатқан шығарсыздар, иә? Не жазып жатыр көрермендер, туған туыстар, достар дегендей? Пікірлері қалай? Бақытты болыңдар деп жатыр бәрі. Бақытты болыңдар? Иә. Оны кім жазып жатыр? Көрермен ба, жоқ әлде туған туыс па? Бәрі. Барлығы? Иә. Бір ауыздан қолдап жатыр. Иә. Дұрыс болды барған деп. Керемет. Нақтылай кетсек, бағдарламаны ата-анаңыз көрді ме? Көрді, иә. Көрді, ботаны да көрді. Аха. Қарсылығы жоқ. Қарсылығы жоқ. Болды, ең басты мәселе осы. Кеше кездесу ерекше өтіпті. Бір жағынан жұмысыңызды да атқардыңыз, екінші жағынан кездесу де. Бір жағынан дұрыс болды менің ойымша. Өйткені бірден Арсеннің жаңағы күнделікті өмірі қалай өтеді, жұмысы қалай өтеді, қандай жаңағы қарқынмен өтеді, соны бір бақылаған сияқты болды, иә? Ұнады ма өмір стилі? Иә, ұнады. Маған да енді өте өнер адамдарының өмірі өте қызық болады ғой.
сиомка жаңағы неше түрлі адамдармен сөйлеседі, әрбір жерде жүреді деген сияқты. Сол себепті қызықты болды. Және де менімен бірге жүр деп мені шақырып, сосын менің де бірге алып кеткені тоже. Иә, бір жағынан ол кәдімгідей үй алмай менің танысып жүрген қызым немесе менің үйленейін деп жүрген қызым деген сияқты дүниелерді кейбіреулер мысалы алмайды ғой. Болашақ жарларын, әйелдерін, жарлары болса да тіпті 10 жылдап жасырып жүретіндер де бар. Сондықтан Арсен бірден сені қасына алып жүр екен, иә? Иә. Бізде таныстық жақсы өтті. Біз жаңа сырласу кафесіне барған кезде мен бірден сұрадым, бірден ата-анасын сұрадым. Мама папа білема, анан білема деген сияқты. Сонымен көбінесе ата-ана жайлы сөйлесіп бастадық. Анасы енді қазақи дейді да, бірақ барлық ойда мені қолдайды дейді. Ал әкем барынша мені түсінеді деп айтып жатыр да, ал менде керісінше. Менде мамам бәрін түсінеді да, папам қатал кісі. Сол жайында сөйлестік. Және де ата-ана жайлы айтқан әңгімелер маған өте ұнады. Бұрында енді бала болғанда қыдыруға, оңға десе оңға, солға десе солға жүгіріп жүретін бала едім. Қазір енді үйде негізі екінші бала, бірақ ата-анамды өзім қолыма алсам, сен ата-анамен тұруға қалай қарайсың деген сияқты бір сұрақтар болды. Сол жерде маған ұнады. Жаңа өзім жауабым жоқ, қарсы емеспін. Керісінше, менде үйге келгенде айтады да, бәріміз біз дастарханда отырсақ деген сияқты. Үлкен отбасыны қалайсың, иә, кәдімгі. Иә, өйткені мен үйден кеткеніме бір 6-7 жылдай болып қалды. Сондықтан да сол нәрсені аңсап тұрамын. Сол нәрсе жетіспейді кейде. Өйткені туыстарым барлығы басқа қалада, мен жалғыз. Иә, жалғыз Алматыдамын. Сондықтан да кішкене отбасыма барғым келіп тұрады. Енді әрине сағынады ғой қара шаңырақты, отбасын. Бұрын мысалы анасы қардың тоқпа деп тамағын дайындап, үйге кіре салысымен кел дастарханға жайғас деп шақырушы еді, 6 жыл болды, ондай жоқ, иә. Шаршап келесің, өзің жасайсың жаңа. Керісінше үйден қашқың келіп тұратын. Қазір. Өзіңіздің жасыңыз қазір 21-де, 6-7 жыл бұрын кетсеңіз сонда қанша жаста? 13-14-те кетіп қалғансыз ба? 15 жаста кеттім. 15 жаста кетіп қалғансыз. Ол колледжге түстіңіз бе, жоқ әлде? Жоқ, Алматыға жұмыс барысымен кетіп қалдым. 15 жастан бастап осы өнер жолында. Алғашқы ақшаңызды қашан, қай жаста таптыңыз? 13 қой деймін. Қандай жұмыспен? Автомойкада жұмыс жасадым. Қайда? Автомойкада. О, көлік жуып. Міне, демек еңбектің қадірін түсінетін жігіт деген сөз. Жақсы ғой бұл, иә? Және де айтпақшы, айтады да, мен негізі қазір бенде өлең айтып жүрмін, бірақ жүрегімнің қалауы жаңағы тек қана өзімнің жасаған продукт дейді ғой, өзім жасаған нәрсемнен табыс алсам, сол маған бақыт алып келеді деп сол жағынан таныдым. Маған басқа өлең айтқанда мен бақытты емеспін, мен өзімнің жазған жаңағы өзімнің әнімді айтқанда бақытты боламын. Және сол жерден табыс алу үшін мен кәдімгідей ұзақ жолға шықтым деген сияқты. Қанша да маған басқа жақтан табыс келсе де, мен оны алғым келмеді, бәріне жоқ дедім, тек қана өзіммен ғана айналыстым деп. Сол жерден байқағаным енді маған керек қасиеттер бар екен жігіттің бойында. Негізі батыстың тәрбие құралдарының бірі тура осы Арсеннің жағдайы сияқты. 13-14 жастан олар баланы жақсы көрмегеннен емес, керісінше жақсы көргені үшін бөлек шығарып жібереді. Оқуыңды оқы, басқа қалаға барып оқы, өзіңе өзің қамтамасыз етіп үйрен деген сияқты. Бірақ оның бір кері әсері жаңағы ата-анадан кішкене алшақтап кетеді. Сізде ондай болған жоқ па? Жоқ, ондай болған жоқ. Көп хабарласып тұрамыз. Бәрібір тығыз байланыстамыз дейсіз ғой, иә? Жалпы отбасыңыз осы өнер жолын таңдадым дегенде қарсылық білдірген жоқ па? Басында болды кішкене, мама жақтан. Может, басқа профессияны көресің деген сияқты. Мамандық емес қой бұл. Ертең содан кейін онда ақша бірде бар, бірде жоқ, тұрақсыз, тұрақты бір жұмыс тапсаш деген сияқты. Ал қазір ештеңеге кедергі жасамайды. Керісінше қолдайды. Керісінше қолдайды барлығы. Сөйтіп енді кешегі кездесу қалай өтті екен, оны бір көргіміз келіп тұр, иә? Естідік, бірақ көрген жоқпыз. Видео дайындадың ба? Иә, видео бар. Ол жерде екеуміздің бірінші съемкадағы түскен видеолар, жаңа клиптің бэкстейджі дейді ғой, мен сырттай түсіріп жүрген видеоларым. Былай кезек-кезекпен жасадым да. Онда Нұрлан, дайындал, дайындал. Екі көзбен қара, дұрыстап тиісу үшін. Жарайды, ендеше Нұрлан дайын, экранға назар аударайық.
Мына видеоны көріп Малика шабыттанып кетті. Не дейсің, Малика? Алдыңғы жолы ана Аружанның бір Буханы сауып отқан темасы болған кеп болып еді ғой сол тема. Нені сауып отқан? Буханы сауған. Иә. Сол кезде Нұрлан қолдап еді ғой сондай тақырып болған кезде. Онда тұрған не бар деп па? Иә, онда тұрған не бар деп. Ол ұятсыз жағынан айтып келген кезде ол қолдаған сол ұятсыз тақырыпты шынымен келген кезде. Енді мына жерде кеп қарсы болып қалды да аяқ астынан түсініксіз болып қалды. Бұл жер Буха көрдіңіз бе бұл жерде? Мен сіздер көдейші. Енді барлығы қазақ қауымы біледі ғой сиырдың сауатынан сүт беретінін енді. Сөйтіп енді Бұқаны барып, қыз білместіктен барып, соны жасап тұрғанда Нұрлан біле тұра. Дұрыстап түсіндірші, ол кәдімгі тірі Бұқа емес ол. Тірі Бұқа емес енді. Бұқаның мүсіні. Соны барып Аружан білместікпен жаңдай қылып, сиыр екен деп ойлап, сөйтіп неғып тұрғанда Нұрлан біле тұра видеоға түсіріп, күліп соны инста желісіне салды ғой. Сен сол кезде соны жасау ұят болған жоқ та, мына жерден көрініс ұят болды ма деген келді ғой, а? А, иә. Бұл жерде өткені ау жақта енді жауап бере алмай отыр ғой енді қанша дегеніме. Мен өзім иә, бірақ ондай зат түсірмеймін мен енді. Менде де бар приколдар. Мысал айта берсем бола ма? Жоқ, болмайды. Біздің қарапайымымыздың қажеті жоқ деп ойлаймын. Ол қарапайым, мынандай емес енді ол. А, ондай емес па? Не болса да мен қорқып отырмын қазір, не айтады екен деп. Бірақ бір жағынан дұрыс логика бойынша сіздердің алғашқы кездесулеріңіз Арсен студияға келмей тұрып орын алды ғой. Сол жерден бірінші рет бір-біріңізді байқадыңыз. Ол жақтағы жаңағы көріністерді де қосып. Бірақ білдіңіз ғой жаңағы қайтадан осы тақырып өршігіп кете ма деген қорқыныш болған жоқ па? Қорқыныш болғанда біз негізі екеуміз хайттан олай қатты қорықпаймыз. Бірақ басқа адамдар жаса жазады ғой. Бірақ осы жерде отырған адамдар айтқан кезде ол кәдімгідей ауыррақ тиеді. Естідіңіз ғой, иә, Арсен, бүгін Бота кәдімгі таң атқалы бүкіл қатысушыларды дайындап, Арсенге тиіспеңдер, ашты сұрақтар қоймаңдар. Ол бұл жерде қонақ, не болды менің мына жерде кәдімгі абыройым төгіп жатсыңдар, қойыңдар, жақсы-жақсы сұрақ қойыңдар, әдемі жарасасыңдар деп айтыңдар, айтпесе Арсеннен ұяламын деп айтыпты. Оны қалай қабылдайсыз? Дұрыс айтып отыр деймін. Сіз енді алғашқы үміткер емессіз ғой, бірақ ешқандай үміткерін былай жақтап, осындай қорғаштап қатысушыларға ондай өтініш жасамаған. Демек, топ... Демек не, Бота? Топ үміткер міне осы жерде отыр ғой мен, да? Үйтіп айтпаш, жігіттің жүрегі ауырып қалады, қойшы. Нұрдәулет, топ сенсің болды. Мен не үшін олай айтып жатырмын, себебі жаңағы болашақта карьерасына бір нұқсан келіп кетпесе екен, және де көп адамдар мына жерге келгенге белдерін қалай дайын келмейді, көп жұлдыздар десек болады, көп блогерлар десек болады, келмейді көбінесе. Және де себебі мына жерде бәріміз ұрсысып отырған, ең жаман көрініп қалуы мүмкін. Иә. Сол себепті енді Арсен келгенде жақсы әңгіме айтып, бізге мешек кеткендерде. Сен үшін бұл маңызды болып отыр ғой, иә? Дұрыс, дұрыс. Негізі Ақбота өте қатты уайымдап жүр осы күндері, иә? Арсен келгелі. Жаңа да мына жерде отырған кезде, Жайық пен Құндыз ортада отырды ғой сол кезде. Құндызға бір бұрынғы үміткерлері жайында ма? А, жоқ! Қатысушылардың бір-біріне деген сезімдер ашылып кетіп жатады. Құндызға да Жанғалиев сезімін білдірген, қаһарманның тарапынан бірдеңе болған деген кезде, Бота, ондайды маған қоюшы болмаңдар. Айтпаңдар. Маған бұл тақырыпты жолатпаңдар деген. Ендеше, Камила, менің ойымша келесі сөзді Бексұлтанға берейін. Дәл соны айтайын деп отқан едім. Сұрақ бұл жерде Арсенге, енді жалпы үйленуге қанша уақытта дайынсың және де мен сұрай салайын, продюсермен жұмыс жасамайсың ба негізі? Болады ғой ертең бір кедергі келтіретін, мысалы заңды түрде бір адамдармен келісім шартқа отырасың, осынша уақытта үйленуге болмайды деген сияқты. Мына жерде шоудың өзінің өзі бір батылдық қой негізі саған. Сондай бір сұрақ болып тұр. Продюсерім бар ғой. Продюсерім бар, біледі, біледі. Продюсері бар, продюсері біледі, өйткені жаңағы Арсеннің өтінішін көрген кезде ол мәселені біз де талқыладық, ол кісімен де сөйлестік, ол кісі енді түсінген бойынша, сен енді бойз бендтерде ондай шектеулер жоқ, иә?
жалпы ер азаматтар үшін ондай шектеулер жоқ. Үйленуге болмайды, анау болмайды, анау болмайды деген. Ол көбінесе қыздарда болатын шектеулер. Өйткені мысалы продюсер тарапында түсінуге болады. Ол қаншама уақытын, ресурстарын, ақшасын сол мысалы қызға құйып, оны әбден танымал қылған сәтте ол екі қабат болып декретке кетіп қалса, ол біраз қиындық туындырады. Иә. Сенде ондай шектеулер жоқ қой? Біз жұмыс бастаған кезде бірден интервьюда да сұрады, осындай жаңа қызбен жүрсе қалай қарайды? Білім жүре берсін, жаңадай мүмкін соны шабыт алатын шығар деп бірден ашық айтып тастады. Сондықтан ешқандай қарсылық ол тарапынан жоқ. Кеше бізге жазып жүрген, иә. Оғанда мағанда бақытты болыңдар деп жазып жіберді продюсері. А сосын кеше түнде бір машина келіп тоқтайды. Қара машина, бір серьезный бір жігіт отыр ішінде. Ұзағынан тұрды, иә. Ұзақ тұрды, қарап тұрды. Сонымен бізге қарады да, бақытты болыңдар деді. Емі түсінбей қалдым, ана серьезный бір кісі ғой. Сонымен былай біздің алдымыздан өтеді да. Сосын айтады, Арсен сен ба дейді маған. Сөйтіп, мен деп едім андай. Бір түрлі қарап, машинам тез жүріп кетті. Газ дерті жоқ болып кетті. Бір түрлі қолдым, түн жарымда еще. Біздің бағдарламаны қарайтын біреу болып тұр ма? Бәлкім. Мүмкін, білмеймін, кішкене жұмбақ. Ой, біздің көрермендер деген күтпеген жерден сіздерді күтіп алуы мүмкін, күтпеген дүниелерді жасауы мүмкін. Мысалы, жаңағы Аружаннан естіп жатырмын. Аружанның апалары сіздерге ерекше рахмет, жаңағы Аружан айтады да. Айтпай қойын ба не? Айтпаш деп отыр. Айтпайын ба не? Өзің айтып бер онда. Құпия ма? Құпия мен сіздерге ғана айттым, ол құпияны ашпасаңыздар. Жарайды. Бірақ өте қызық құпия негізі. Жоқ, айтпай ақ қойыңызшы. Айтпайын ба? Жарайды, сен айтшы. Не надо, кенжеге айтпай. Ол кенжеге айтпай ақ қойыңыз. Бопты, кенже, сен сұраш. Біз жаңа продюсер жайында кетті ғой сұрақ. Негізі бастайтын продюсер негізі өзінің жаңағы продуктісін осында осы жаққа жібереді ғой, продукциясын деп айтайыншы, жаңағы қарамағындағы талантты өнерпаздарын. Негізі былай қарап айтатын болсақ, егер жаңағы пиар ход жағынан келетін болатын болса, ол жағын айта кетейінші. Мені клипқа алған кезде олар менің басында Сергей Ибрагимовтан түскен кезде олар білмеді менің бір бұлақта отыратынымды. Мен сол жерде танысып, солай айттым, сол кезде ғана білді. Маған ұсыныс түскеннен кейін ғана білді. Жалпы айтып отырмын, любой клипіңнің просмотры мына жаққа алып келіп қой, ойнамай қалады қасында, соны айтып отырғанмын ғой. Бізді тамашалап тәнті болып көретін адамдар қаншама. Өйткені мына жерде біз отбасын құрып отыр, нәтижемен оның ары қарай жалғасын, балалы шағалы өмірін көріп отыр ғой, міне мысалдар отыр. Сол себепті айтып отырмын. Және сұрақ болғанда жаңа пікірімді айта кетейінші, сен қорқып отырсың ғой, ойбай не деген сияқты. Қорқатын түк жоқ сияқты. Мен жаңа видеодан керемет көрініс көрдім. Қалай менің түсінгенім бойынша жаңа таныстықтарың қалай басталды жаңа клип барысында? Солай басталды, сөздерге не қылдыңдар, сосын аяғында ер азаматтың өзі келді мына жерге, соны көрді. Одан қалай сенің бақыттан қуанғаның, қаншама сөз айтылса да, қаншама егер екі адам бір бірін жақсы көріп ұнатып тұрса, бір бола алатынын көрінісін көрдім мына видеодан. Тап сондай көрініс осы сендерден де болса екен деп ойлаймын. Содан соң екеуінің орталарында бір искра, бірдеме болып тұр. Сондықтан да қанша ұнатпай атса да, пікірлер сыймай атса да, адамдар үндемей отыр. Сондықтан қорқа берме, Бота, кішкене сөйлесіп, сырласып, араларындағы сезімдерді бөлісе айтсаңдар, басқаларға үлгі болады. Өйткені қаншама адамдар отыр ғой мына жерде. Иә, өйткені ол қорқыныштар, Арсен, Ақбота, біреулер айтады, бұл танымалдылық үшін дейді, біреулер айтады, жоқ, махаббат үшін дейді. Бұның ешқашан соңы болмайды, егер сендерден нәтиже көрмесек. Енді мына жерде үйленіп жатса, онда адамдардың ешқандай күмәні қалмайды. Ойбай, шынымен махаббатпен келіпті дейді. Үйленгенге дейін ол пікір қашанда екі ойлы бола береді. Иә. Оның үстіне жаңағы Арсен саған арнап ән айтып жатыр екен, жаңағы бэндпен жұмыс істеймін деп айттыңыз. Негізі неге тек қана жеке, неге біз тыңдамаймыз сіздің әндеріңізді? Әй. Болады айтып беруге. Иә, оның үстіне кенжеге де бір негіз керек қой. Міне келді, ән айтты, ол пиар үшін деген сияқты. Бұл тарапта мен қолдап отырмын керісінше. Айтсын ба әнді? Айтсын. Онда қарсы емессіз бе, Арсен, егер қазір сізден бір жаңағы осы дәл осы бейнебаяндағы әнді орындауға шақырсақ? Жарайды, ендеше міне микрофон, жасыл микрофон, ерекше ән айту үшін микрофон. Бота, сен кәдімгідей бимен болғанда кішкене жаның соншалықты қорқынышты ән емес екен, иә, кәдімгідей Нұрланның уайымдайтындай жағдай жоқ екен. Міне қандай әдемі көрініс, екеуі де ортаға шығып ән орындап билеп берді, иә. Әдемі.
Бота, менің бір сұрағым бар саған. Нұрлан сұрақ қоймастан бұрын саған қоя салайын. Ертең мысалы Арсен әрине, иә, саған танысып көрейік деп келді. Таныстық жақсы өрбіп бара жатқан сияқты. Бірақ енді өнер адамдарының көбінесе өмірі гастрольмен өтеді ғой. Басқа қалаларды аралайды, басқа елді аралап кетуі мүмкін. Демек, таныстық студиядағы таныстықта біраз созылуы мүмкін, өйткені график тығыз. Оған қалай қарайсың? Оған мен барынша алдында айттым ғой, түсінем, қолдайым деген сияқты. Маған негізі уақыт прям ондай қатты маңызды болып тұрған жоқ. Маған таныстық маңыздырақ сияқты, қалай болса да күтем. Таныстық маңызды болып тұр. Арсен, жалпы өнер адамдарының жұмысы кешкі уақытта басталады көбінесе, иә? Кешкі уақытта басталады да түннің бір уағына дейін созылады. Мен айтқан болатын. Иә. Сол графиктің ішінен ботаға деген бір сағат, жарты сағат болса да сорып алуға дайынсың ба? Иә, әрине. Міндетті түрде. Иә. Жоқ, әлде жаңағы айдаларыңды қолдансаңдар да болады, жалпы Арсеннің жұмыс істеп жатқан жеріңе сен де баруыңа болады әбден. Оған қарсы емессің ба? Жоқ, одан да бөлек бос уақыттар көп қой негізі. Қолды босатып кездесуге. Менің арқамда енді ерте тұрады. Күнде түнімен жұмыс істеп и түсте тұратын ғой. Бүгін таңмен звондап, тұрдың ба, тұрдың ба, қашан келесің деп оятып алдым. О, ботадың белсенділігін қараңдар, ә? Енді Нұрлан, не дейсің енді? Екеуі де кәдімгі танысуға ынталанып тұр. Кәдімгідей бір-біріне деген көңіл күйі. Жоқ, мен жалпы әнге қарсылығым жоқ, просто болашағына уайымдаймын деген ғой. Болашағына деген нені уайымдайсың? Нені уайымдайсың? Қараш, Ақбота қалай талпынып тұрғанын, Арсеннің қалай талпынып тұрғанын. Жоқ, ожағында мен шаруам жоқ. Қай жерінде шаруа бар екен, оны жарнамадан кейін білуге тура келеді. Алыстамаңыздар. Қындызды ортаға алдық. Оның да екі мәселесі бар айтатын. Бірақ сұранбайды студияда, не? Жоқ, мен ондайым жоқ қой. Мен де жауаптымын ғой. Иә, әуелгі мәселе. Таныстық жалғасқан сияқты ғой. Әрине, осындай керемет жігітпен қалай жалғастырмасқа. Міне, және де Қындыз мына жерде тұрды да, ана жерден Мехметтің артында тұрған бір гүлді көріп қойды да, маған келіп жүрмейсің, ұят болады деп айтып отырсың ба? Иә. Қабылдамайсың ба? Жоқ, ұят болады деген жоқ, маған келсе, мә, ұят болады ма екен дедім. Маған емес шығар, мына дейсің. Саған емес па? Білмеймін. А саған болса? Білмеймін, маған емес шығар деп ойлаймын. Бұл әзіл емес шынымен де, бұл Қырғызстаннан саған келген гүл. Жайық десең. Ал саған подарка. Алу керек пе, алмау керек пе? Не істеу керек? Ма, негізінде сыйластық ретінде алайын, бірақ осыдан кейін гүл жібермей-ақ қойыңыз деп айтқым келеді. Өзіңіз келмесеңіз дейсіз бе? Жоқ, өзіңізде. Ал жайық ренжісеші, қазір мысалы Нұрлан айтсашы, үміткеріңді қабылдап тұрып гүл алдың ба, не десеші? Жалпы қаһарман гүл қалай қарайсыз гүлге десең? Шутка. Шутка ғой негізінде. Қалжың, мен гүлді қабыл алайын Шахмырза. Бірақ соңғы рет болсын. Өйткені менде үміткер бар, сол себепті де. Ал ертең онда мен өзім келдім деп үстінен өзі келсеш? Жоқ, келу мүмкін емес қой. Енді әзірге мен бос емеспін. И мүмкін мәңгілік шығар. Әзірге ме, мәңгілікке ме? Мәңгілік пе екен, мүмкін. Бәрі мүмкін. Қабылдайсың ба соны? Қабылдаймын. Қабылдады. Қошеметтеп қояйық, жарайды, орнына жайғас. Қызық екен негізі. Арсен, жалпы өзің осындайға қалай қарайсың? Мысалы бота танысып жүріп, енді көрікті қыз ғой, басқа бір ер азамат гүл жіберіп, ол қабылдап жатса, және ол айтады ғой, енді мені жігітім жоқ әзір. Ұшқандай. Жұп емеспіз деген. Жұп емеспіз десе, қызғанар ма едің егер ботаға біреу гүл сыйлады? А, ол жігітке айтсам ба, мен жігітім жоқ деп. А, қалай болды? Жоқ, жігіт жібереді ғой гүлді. Жігітің жоқ, жұп емессіңдер, мен жібере аламын әлі гүлді деп. Ботаға жіберсе, как ты реагируешь на это? Нашар. Нашар, иә, қызғанасың, иә? Бота демек қабылдамау керек ондай гүлдерді, иә? Бота қабылдамайсың ба? Білмедім, бота қабылдамайды. Мүлдем дейсің ғой. Мүлдем. Демек Құндыздікі қате болды, иә, қазір жасаған. А, білмеймін Құндыздікін. Жоқ, енді өздері біледі ғой. Өздері біледі ғой. Өзінің несі бар ғой.
Ota негизи бағдарлама басталған кезде күздің уақытысында білмеймін ботаға не бір керемет гүл шоқтары келетін. Енді үлкен үлкен ана гүлдер кәдімгідей өте қымбатты қымбат гүлдер келетін. Енді өзіңіз романтикаға жақынсыз ба жалпы? Өйткені бота ондайды жақсы көреді мен білемін. Жақынсыз. Гүл сыйлайсыз. Оны енді уақыт еншісінде көреміз қаншалықты жақсы екенін. Кеше бірақ менің бір байқағаным мысалға өткенде бір тақырып болған еді ғой, бір гүл шоғы, бір тал гүл деген не ол деген сияқты. Жоқ, бірақ кеше ботаны айтам да, ұнатқан адамын бір тал гүл берсе де қандай екенін көрсетті ғой, жанағы гүлін тастамай, оны жолда кетіп баратып бір түсірді жанағы гүлді. Таңертең тұрған кезде ұйқысынан тағы сол гүлді көрсетіп қалды. Мына видеоға да қосты. Өте қымбат. Бірақ менің ойымша неге бір ғана тал гүл, ол бір гүл. Мен естігенім бар, бір тал гүл жаңағыдай ұсыныстың белгісі деп. Сондықтан да. Иә, менің ойымша да, яғни ештеңеге оралмаған бір гүлдің менің ойымша шарымы әлдеқайда көбірек қой деп ойлаймын. Білмеймін. Мына жерде тағы да бір сыйлықтар келген сияқты. Бека әдеттегідей тамақ құшақтап жүр. Кімге келді? Банка. Пакетін ауыстырып беріңдерші деп еді. Бека дәл сол пакеттен шығарыпсыздар. Жыртылып отыр ол жарықта. Ну как всегда, позором чего-то. Бека, пакетке. Нормально, никогда не сдавайся, позорься до конца. Пакет на чьё-то жарло. Ішінде не бар айтшы енді. Сосын берейінші. Жоқ, көрсетпе ішінде. Мен көрсетемін қазір. Тұра тұр. Пакетті көрсету менің жұмысым. Әкел. Пакетті өзім алып кетемін соң. Келші, бота. Уақыт жоқ, эфир болып жатыр. Кетіп келме. Бота, көрсетпесең халық жаман ойлап қалады. Бар, орнына отыршы. Бұл Арсенге ме? Негізі мені мамам таң атпастан көжеге шақырған. Сосын мен бара алмаймын дегеннен кейін мама студияға жерлер салмыш, сосын Арсенді де угощу деп айтқан ғой. А, демек мына сыйлықтар Арсенге. Ішінде біреуісі Арсенге, қалғандары сізге. Тоқта, қайсы менікі, қайсы Арсендікі? Мынау тамақ. Тұра тұр. Алып отыр анау Шах мырза, байқаңыз. Так, мынау не? А, мынау Наурыз көже ғой. Наурыз көже. Арсен, мынау сенікі. Қалғандары да Наурыз көже ғой деймін. Қазысы бар болса ол менікі десеңізші, Шах мырза. Мында қазы бар. Мынау менікі. Мынау менікі. Ал, Арсен, керемет енді. Мынау да... Мынау жыртылып қалды. Бопты, мынау тығып қояйық. Арсен, көрдіңіз ғой, қазы тамақ ішеміз екеуміз бірге. Ал, мынау кімге? Сізге шығар. Қалай маған шығар? Мама жаңа айта шаққа деп айтты. Мынау маған ба не? Арсен, сенің келгенің қандай жақсы болды, е? Маған студияда бірінші рет сыйлық жіберіп жатыр. Және Ақботаның анасына рахмет айтам. Мынау маған ба, жоқ Арсенге ме? Жоқ, сізге деп айтты. Маған ғой, е? Арсенге болса, одан да қызығырақ болады дейді. Жоқ, сізге де. Маған ғой, е? Жарайды, бөлісіп жейміз, екеуінде бөлісіп жейміз, жай ма? Келістік. Рахмет сіздерге, маған сыйлықтар келді. Болды. Енді мен осы екеуінің жанкүйері боламын. Сөйтіп, таныстық жалғаса ма, жоқ па? Жалғасады. Жалғасады. Арсен, қуаныштысыз ғой. Ендеше сәттілік тілейміз. Қазір енді Наурыз аптасы келе жатыр. Арсеннің жұмысы да тығыз шығар. Бірақ дегенменен уақыт бөлем. Және міндетті түрде студияға келем. Ақботамен таныстығымызды баяндауға барымды салам деген сияқты уәделерінде беріп жатыр. Ендеше көрейік, сәттілік, жақсылық болсын. Шығарып салсаң болады, Ақбота. Сендер түсінбейсіңдер, бұл ең күшті сыйлық мен саған айтайын. Керемет қыз. Жоқ, қызықта high heels билейтін заманауи бота бүгін кәдімгідей көже және соленье алып келгенін қалай кетті. Дұрыс. Жыртық пакетпен. Поле чудес болып отырғы. Бұның бәрі көңіл және мен бұл сыйлыққа ерекше қуанып отырмын. Мен қабылдаған сыйлықтардың ішіндегі топ пакет болған, ал енді бірінші орынға осы шықты. Мен қуаныштымын. Керемет.
Абланың құлпынайы бар еді ғой, иә? Рахмет. Абла, сен бірінші орындасың. Не болса да. Екінші орын міне осы. Ал жарайды енді, Камила.